Ленин шахтасындағы жарылыстың алдын алуға мүмкіндік болды. Ленин шахтасының басшылығы мен көмір департаменті бір апта бойы шахтада күнделікті газ бөлініп отырғанын жасырған. Бұл сорақылықты мемлекеттік комиссия апат себептерін тергеу кезінде анықтады. Толығырақ тілшілер қатады. Ленин атындағы шахтадағы апаттың себептерін тергеу жөніндегі үкіметтік комиссияны басқарған төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин елең еткізерлік түсініктеме берді. Поступление, будем говорить, метан. Метанның бір апта бойы бөлініп отырғандығы анықталды. Сондай-ақ осыны жасырудың өзі бұзушылық. Мұндай жайттар тіркеліп отырды. Алайда шахта басшылығы бұл ақпаратты жасырып, ешқандай қосымша іс-шаралар кешенін жүргізбеген. Бүгінде мұны тергеу органдары қолға алмақ. Фактілерді жасырған лауазымды тұлғалардың кінәсін анықтау тергеушінің міндеті. Еске сала кетейік, сарапшылар Ленин атындағы шахтадағы апаттың себебі көмір қабатын ашқан кезде бұрғыланған ұңғымадан көмір шаңы бар метанның үлкен қысыммен кенеттен шығарылуы екенін анықтаған. Бұрғылауыш тангасының металл бекіткіштердің элементтеріне үйкелісінен ұшқын пайда болып, салдарынан жарылыс орын алды. Искры не было 27-го. Искры не было 20. 27-сі, 28-сі, 29-сі, 30-сі, бірі және екісі түнде ұшқын болған жоқ, алайда газ болды. Актіде 27-сі күнінен бастап, әр түні 5%-дан астам газ бөлінгені туралы жазылды. Газды жіберіп отырды. Шахтыда инженерлік техникалық қызметкерлердің жартысы жетіспейді, ал кеншілер мамандарсыз жұмысын жалғастырған, деді Андрей Лукин. 2000 жылдардың басынан бері Арселор кәсіпорындарында айқын не жасырын түрде қысқартулар болды. Кәсіподақтың ойынша инвесторлар осылайша өнімнің өзіндік құнын төмендеткен. Енді компания мамандардың тапшылығы мен сатып алынған жабдықтың бос тұрғанына шағымдануда, себебі жұмысшылар оны қолдануды білмейді. Ленин шахтасының өзінде ғана 211 инженерлік техникалық қызметкер жетіспейді. Прошло 25 лет, как пришла эта компанияның келгеніне 25 жыл болды. Олар бізден кеңес одағының ең жаңа шахталарын алды. Қазір олар материалдық техникалық жабдықтау мен қаржыландыру жүйесі мен кадрлық саясатты толықтай бұзды. Әлі күнге дейін компанияда адамдар жетіспейді. Біреу екі адам үшін жұмыс істейді. Қауіпті газ бен шаң бар. Жоғары санаттағы шахталарда бұған тыйым салынған. Оларға өздерінің табысы әлдеқайда маңызды. Трансұлттық корпорациялар біздің адамдар емес. Сіз өлесіз бе, өлмейсіз бе, оларға бәрібір. Бүгінде Юрий Ильиннің айтуынша компания шахталарда қаржыландыру мен жабдықтау жүйесін оңтайландыруға тырысуда. Компанияның қорытындысы апат 100% жұмыс берушінің кінәсі. Компания оған ресми сайтта түсініктеме берді. Жұмыс беруші ретінде біздің міндетіміз қызметкерлердің қауіпсіздігі мен жұмыс орындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету екендігімен толық келісеміз. Бұл ретте компания істің нақты мән-жайларына, сондай-ақ жеке жауапкершілікке қатысты комиссияның кейбір тұжырымдарымен келіспейді. Енді ішкі істер министрлігі бас прокуратураның бақылауымен жауаптыларды тергеу және анықтаумен айналысады. Ақнұр Мырзатаева, Оксана Митюхина, Данил Заславский, 5-арна.